бізді ең қуантқан түйткілді мәселелер көрініс тапты. Біріншіден бұл жер мәселесі. Жер мәселесі бұл көптен бері халықтың көкейінде жүрген үлкен күрделі көкейкесті мәселесі деп айтуға болады. Екінші көтерілген жақсы бір мәселе бұл заңнан өлім жазасын алып тастау. Бір адамды өлім жазасына кесуге ешқандай құқы жоқ деген мәселе нақты көрсетілді. Тағы бір қуантарлық жайт бұл мынау конституциялық сот төрағасы, мүшелері, заң орындары, қауіпсіздік комитет қызметкерлері, бұлардың барлығы мына саяси партияда болмауға тиіс деген нақты көрсетілді. Бұл біздің қоғамның мына ашық демократиялық қоғам ретінде алдағы уақытта дамуына үлкен өзінің септігін тигізеді деп ойлаймыз. Бұның барлығы мына келешекте, болашақта біздің ұрпақтың халық мүддесі үшін жұмыс жасауына мол мүмкіндіктер туғызады деген ойдамын.